жайлау, төкті кілем, көк кілемде көп аунаймын. Бақытты көп жүргенім сенің арқан, ұлы атам, елім менің терегім, құшағымнан гүл атам. Шығысынан арайлы күліп атқан құбатам, сенен бақыт тарайды баршамызға, ұлы отан. Мәңгі соғып тұратын жүрегімсің сен отан. Қымбат маған ана тілім, бал тілім, қымбат маған дана тілім, ар тілім. Ақ сүтмен бірге сіңгей бойма, ана тілім ардақ тұтар алтыным. Ана тілім жырлап өткен талылар, жырлап өткен Ыбырай мен Абайлар. Қасиетті менің ана тілімде өшпес мәңгі алаулаған арай бар. Өлең жүрмен арайланса тау күліп, ардақтымды жылап өтем ән қылып. Мағжан, Қасым, Мұқағали жырларын жалғастырып жаза берем мәңгілік. Ғали Мақтаев өш бақтым, ең бірінші бақтым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенің. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақтым тілім менің, тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тіліммен түңілмедім. Бақтым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсын ба, ойланбай-ақ келдағы отал менен. Түтін түтсек, өз өрбі көгере бер, немерелер көбейсін шөберелер. Жадында ұста, жақсылық күтпегейсін, от емес оқ сұрасан менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, осындай бақытты жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан, Атырау, Алтай, Арқа, Алатауға. Туған тілім, тірлігімнің айғағы, тілім барда, айтылар сөз ойдағы. Өшсе тілім, мен де өсемін бірге, өшсе тілім, мен де бірге өшемін. Деп, ақын Әбілда Тәжібаев ағамыз айтқандай, жырлағандай, тіл қай елде болмаса да құдіретті және қасиетті. Ол достықтың кілті, ынтымақтастықтың алды, бірліктің бастауы. Тіл жай сөз емес, ол өмірдің сындарынан өткен ақиқат. Ең тәтті де тіл, ең ашы да тіл, ең жұмсақ та тіл, ең қаты да тіл. Тіл ұлттың жан дүниесі, тіл жоқ жерде ұлт жоқ. Мағжан Жұмабаев, қазақ тілі. Күш кеміді, айбынды, ту қылады. Кеше батыр, бүгін қорқақ бұғады. Ерікке ұмтылған ұшқыр жаны кісенді. Қан суынған солғын жүрек соғады. Қыран құсты, қос қанаты қырқылды. Күнде күшті күркіреген ел тынды. Асқар Алтай, алтын ана есте жоқ. Батыр хандар, асқан жандар ұмтылды. Ерлік елдік, бірлік қайрат бақардың. Жауыз тағдыр жойды бәрі не бардың. Алтын күннен бағасыз бір белгі боп, нұрлы жұлдыз бабам тілі сен қалдың. Адамға өзінің отбасы ыстық болса, отан да адам баласына сондай ыстық. Отанымыздың бақытты болашағы тек бірліктен. Отаны бірдің, тілегі бір, жүрегі бір. Көп ұлтты ел болуымыз біздің мақтанышымыз. Менің отаным Қазақстан. Мен Қазақстанда дүниеге келіп, осында өсіп жатырмын. Қазақстанда елім болғаныма мақтанамын. Қазақстанда 150-ге жуық ұлт өкілдері тұрады. Қазақ елі өзінің жер сияқты кең пейілді, қонақжай халық. Отаным, қазақ елім алға ұмтылған, өз елімде кезім жоқ сағым сынған, шақтыған, ел шоқтыған, көрсем деймін, бәсекелес елу елдің қатарынан. Жер бұл біз өскен жер, бұл бізді сақтаған мәдениет пен салт дәстүр. Менің отаным гүлденген хош иісті көңілді жарқыраған талантты Қазақстан. Отан деген сенің туып өскен кіндік қаның тамған жер. Ата-анаң, досың отанға деген махаббат пен сыйластықпен ұласса, ол адамның рухани деңгейінің биіктігі дегенмен де, отанға деген махаббат пен сыйластық ананың махаббатымен тең. Отаным Қазақстан, туған елім, ойнап күліп жер жеткен туған жерім, өсе бер, өркендей бер елім менің, ардақтап мәңгімен сені өтерім. Қазақ тілі, мемлекеттік тіл. Мен қазақ әліпбиін сүйіп оқимын. Сондықтан мен бүгін сіздерге құлагер поэмасынан үзінді айтып беремін. Туған жер. Қазақтың әсем жері арқасында, арқаға жетер арал балқашым ба. Сүрінбей тереңді иман, айыр таулар арқаның алға қонған даласына. Арқаның алға қонған даласына, ауылдай талар отыр жарасында. Алыпқа беттегі киіз көсе, оранған ормады тау ағашына. Бұлақтың тәттісі де, тазасы да, көлдің кең мөлдері тап осында. Айдынның алашы бір құс қиқулар, ауыл мал масады көл жағасында. Ауылы сырын бетін саласында, ақсұмқа ғашық болып баласына. Құмар болып жерден жере көктен құсқа, тұр таулар ән шырғылдаған арасында.